Оралда Fresh City журналының жүлдесі бойынша жыл сыйлығын тапсыру рәсімі өтті. Мерекелік кеште өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуына үлес қосқан компаниялардың иелері марапатталды. Карантиндік шектеулер кезінде бизнес саласы үшін біраз қиындық туындады. Дегенмен кәсіпкерлер қалыптасқан жағдайға тез бейімделіп, сынақтан шыңдалып шығудың ұтымды жолдарын қарастырды. Салтанатты іс-шарада бірқатар кәсіпорын иелеріне құрмет көрсетілді. Бизнес өкілдерінің еңбегін ескеріп, оларды жаңа белестер жолында шабыттандыратын шара биыл 6-шы мәрте ұйымдастырылып отыр. Арнайы сыйлықты табыстау салтанатына 30-дан аса компанияның өкілдері шақырылды. Мереке меймандарының құрметіне концерттік бағдарлама ұсынылды. Fresh City журналының бас редакторы Аида Буранкулованың айтуынша, мұндай марапат кәсіпкерлердің құлшынысы мен ұмтылысын үдете түседі. Это уже вошло. Біздің бұл бастамамыз дәстүрге айналды. Биылғы іс-шарамыз Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармонияда тарихи ғимаратта өтіп жатқанына қуаныштымыз. Біз осы жүлде арқылы жыл бойғы еңбегі үшін кәсіпкерлерге құрмет көрсеткіміз келді. Олар осындай құрметке марапатқа лайық деп білеміз. Үміткерлер арасында өңірдің әлеуметтік-экономикалық даму жолында сіңірген еңбегі мен жетістіктері бағаланды. Ол үшін журнал редакциясы аймақ нарығындағы түрлі компаниялардың биылғы жұмысына талдау жасады. Бизнес многое пережил за период пандемии. Жасыратын жоқ, пандемия кезінде бизнес өкілдері көптеген қиындықпен бетпе-бет келді. Табандылықпен тынымсыз еңбектің арқасында сынақтан сыр білдірмей шыққан қуатты кәсіпорындарды шағын және орта бизнес өкілдерін осылай құрметтесе артық етпейді. Құттықтап еңбектерін иелеген орынды әрине. Халық банкті тұтынушылық несиемен қатар кәсіпкерлік қолдауға да басымдық береді. Қалыптасқан жағдайға байланысты бізде өз тарапымыздан қолдауымызды көрсеттік. Бұл кеште кәсіпкерлер тек сыйлық алумен шектелмейді. Олар әлеуетті серіктестермен, инвесторлармен кездесіп, істерін ілгерілетуге де мүмкіндік алады. Торос кәсіпорны аталмыш сыйлықтың 2 мәрте жеңімпазы. Компания кейінгі 3 жылда түрлі салада қолданылатын 300-ден астам IT жобаны сәтті жүзеге асырды. Инновациялық IT технологияны әрбір саламен ұштастырып, соны сабақтастыру сол біздің бастапқы біздің мақсатымыз болды. Деңгейіміздің біз бағалайтын бір не жетістігіміз мына біздің қазақ Ұлы Отан соғысының батыры Мәншүк Мәметованың музейіндегі диорама бар. Соны жаңа суретшінің авторлық құқығын бұзбай толықтай 3D мәпинг технология енгізген болатынбыз. Әрине енді осы деңгейде біз тоқтамаймыз. Биылғы үздіктерге түрлі аталымдар бойынша арнайы сыйлық табысталды. Бір айдан соң Fresh City журналы 7-ші жылғы жүлде иегерлерін анықтауға кіріседі.